Кәмелеттік жасқа толмағандар арасында құқық бұзушылықтың алдын алу. Осы мақсатта жастар ресурстық орталығының еріктілері мен ювеналдық полиция өкілдері кезекті рейдке шықты. Жасөспірімдер арасында құқық бұзушылықтар азайғаны мен кешкі уақытта балалардың еркіндікке салынатыны анықталды. Жастар ресурстық орталығының еріктілері ювеналдық полиция өкілдерімен бірлесіп, кәмелеттік жасқа толмағандар арасындағы құқық бұзушылықты анықтау және алдын алу мақсатында рейдке шықты. Бұл елбасы ресми түрде жариялаған жастар жылының аясында қолға алынған алғашқы шара. На официальном открытии года молодежи. Жастар жылының салтанатты ашылуында елбасы өңірлерде жас сарбаз жобасы бойынша еріктілер қоғамын құруды тапсырды. Қаламыздың белсенді сақшылары кәмелеттік жасқа толмағандар тарапынан жасалатын заң бұзушылықтарды анықтауға бағытталған рейд өткізуге дайын деп айта аламын. Шара барысында куә болғанымыздай спирттік ішімдік ішкендер полиция формасындағы нәзік жандылардың алдында айылын жимады. Тіпті жұдырық алып жүргендер де болды. Рейд кезінде ювеналдық полиция инспекторларының қатарында ер адамдардың жоқтығы сезіліп тұрды. Өкінішке орай бұл жолда жасөспірімдер тарапынан жасалған заң бұзушылықтар анықталды. Көңіл көтеретін мекемелерді тексеру барысында кезекші пультіне жалдамалы пәтерлердің бірінде кәмелеттік жасқа толмағандардың шу шығарғаны туралы хабар түсті. Сижу дома вечером, полдесятого. Кешкісін үйде отырғанмын. Уақыт түнгі сағат 9:30 болатын. Бір уақытта бір шу шықты. Жоғарыдан ба, төмендегі қабаттан ба түсінбедім. Теледидарды өшіріп тыңдадым. Сөйтсем көрші пәтерден екен. Төбелес болғаны естідім. Не тәртіп сақшыларын, не жедел жәрдемді шақырарымды білмедім. Шынымен де жалдамалы пәтерде 14 пен 16 жастағы балалардың спирттік ішімдікті пайдаланғаны анықталды. Тентектердің кім екендігі анықталып, ата-аналарына хабарланғаннан кейін полиция бөліміне жеткізілді. Олармен енді ювеналдық полиция инспекторлары жұмыс істейтін болады. В первую очередь это профилактика. Бұл анықтау емес, алдымен алдын алу мақсатында жүргізіледі. Яғни кәмелетке толмағандар арасында құқық бұзушылық пен қылмыстарды болдырмауды көздейді. Шараны ұйымдастырып, заң бұзушылықтарды анықтадық. Ал егер біз келмеген жағдайда не болар еді? Олы затты ескеуден өліп кетуі де мүмкін ғой. Ұсталған балалардың арасында осыған дейінде ювеналдық полиция есебінде тұрғандардың бар екендігі белгілі болды. Инспекторлар жасөспірімдермен қатар олардың ата-аналарына түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Факты бойынша әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 440-шы бабының 2-ші тармағы бойынша хаттама толтырылды. Сондай-ақ пәтерді жалға берген және балаларға алкогольдік ішімдік сатқандарды әкімшілік жауапқа тартылатын болады. Арыс Құлмадасова, Аслан Ертісбаев, Ілияс Сәбит, Семей телеарнасы.